Ақтөбе облысында болса су тасқынан зардап шеккен 650-ден астам отбасы жаңа баспанаға көшеді. Қазір өңірде 100-ге жуық үйдің құрылысы басталды, оған 36 құрылыс компаниясы тартылған. Тұрғындардың кейбіріне өз қалаулары бойынша екінші нарықтағы пәтерлер сатып алынып жатыр. Өңірде тасқыннан Ойыл ауданына үлкен залал келген еді. Екпетел ауылында 65 үй су астында қалды. Енді елді мекеннің халқы түгелдей аудан орталығына көшіріледі. Сондай-ақ Қаратал ауылындағы 236 үйдің 18-і ғана аман қалды. Қазір мұнда құрылыс жұмыстары басталды. Алғашқы үйдің іргетасы құйылып жатқанын көрген Таңсұлу Өскенбаева қуанышын жасыра алмады. Мына үй салып беретін ағайындарға көп рахмет. Біз осында тұрамыз. Жолдасым бар, екі балам бар, шүкір бір қыз бұрылымыз бар. Қазір шүкір ауылдамыз. Қора қопса бәрі кетті. Ағаш үй берді, қазір ағаш үйде тұрып жатырмыз, шүкір Аллаға. Жаңа үйлердің қай жерден салынатынын тұрғындардың өздері шешеді. Құрылыс жұмыстарымен үш компания айналысып жатыр. Тұруға жарамды деген 20-ға жуық үйдің арқайсысына жөндеу жұмыстары үшін шамамен 3,5 миллион теңгеден бөлінген. Осы ауылдың өзінде 170-тің шамасында үй салынады. Қалған 50 шақты 42 отбасы үйлерін я ойылдан сатып алам, я ойыл орталығынан салғызам деген ұсыныстарын білдіріп отыр. Қазіргі таңда ауылдың орталығында үш компания келіп жұмысын бастап кетті. Енді бір жұмысты мінекі көріп отырсыңдар. Екі компания қазір орындарын дайындап жатыр. Темір ауданының Құмсай ауылында да алғашқы үйдің іргетасы құйылды. Жаңа баспаналар тұрғындардың ұсынысымен биік жерге салынады. Елді мекенде 44 үйге зақым келген еді. 22 үй жаңадан салынса, 16 отбасыға дайын үйлер сатып алынады. Тағы 6 баспана жөнделеді. Құрылыс жүріп жатырмын. Екі компания келді ауылға. Бір компания міне көзіміздің алдымызда не жүргізіп жатыр. Құрылыс жүргізіп жатыр. Бірақ енді күнде үйдің қасында, менің үйімнің қасында күнде көріп ризамыз, әкімшілікке де ризамыз. Ойыл мен Темірден бөлек Мұғалжар мен Әйтеке би аудандарында да құрылыс жұмыстары басталды. Ал Ырғызда жер учаскелерін зерделеу жұмыстары жүріп жатыр. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.